Егер кімде-кім қазіргі уақытта ана тілін, өзінің әдебиетін сыйламаса, бағаламаса, оны сауатты һәм мәдениетті адам деп санауға болмайды. Бұл Мұхтар Омарханұлы Әуезовтің сөзі. Армысыз патша көңілді көрермен, бүгін 28-ші қыркүйек қазақтың үш бірдей ұлы жазушысының туған күні. Абай арқылы қазақты күллі әлемге танытқан Мұхтар Әуезовтің, қазақтың шерағасы атанып кеткен Шерхан Мұртазаның, Алтайдың кер бұғысы атанған Оралхан Бөкейдің. Ендеше құрметті көрермен, Орта Толысының бүгінгі шығарылымын осы кісілердің өмірі мен шығармашылығына арнаған жөн көрдік. Алдымен айтарымызға тұздық болсын, арнайы дайындалған бейнесюжетке назар салыңыз. Бүгін яғни 28-ші қыркүйек қазақтың заңғар үш жазушысы Мұхтар Әуезов, Оралхан Бөкей мен Шерхан Мұртазаның туған күні. Алаш зиялыларының ізімен жүріп, алмағайып заманда Ахметтің ақылымен елге ие боп қалған, амандығымен қазақтың пайдасына жарап, артына ұшан теңіз еңбек қалдырған Мұхтар Әуезовтің туғанына биыл 123 жыл толды. Лениндік және мемлекеттік сыйлықтардың лауреаты, Қазақ ССР ғылым академиясының академигі, филология ғылымдарының докторы, профессор, Қазақ ССР-нің еңбек сіңірген ғылым қайраткері Мұхтар Әуезов өзінен кейінгі қазақ жазушыларының ұстазы деуге болады. 20-шы жылдардың өзінде жазушы Семей, Орынбор, Ташкент, Қызылорда қалаларында жарық көрген журналдар мен басылымдарда әңгіме повестерін жарыққа шығарған. 1926 жылы Еңлік кебек пьесасымен Қызылорда қаласында қазақтың тұңғыш кәсіби театрының шымылдығын ашқанда мұқаң еді. Тірісінде ұлт көшбасшысы Әлихандай қазаққа қызмет қылмай қоймаған Мұхтар Әуезов азаттықтың ақ таңы үшін жанын пида еткен алаш арыстарының аманатын орындап кетті. Ал халық жазушысы Шерхан Мұртаза 1932 жылы туған. Жазушының кіндік кескен жері Жуалы ауданы. Шерхан Мұртаза 1955 жылы Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің журналистика факультетін аяқтады. Жастық шағында Лениншіл жас пен Социалистік Қазақстан газетінің тілшісі болып қызмет еткен. Одан кейінгі кездері жазушы баспасы мен Жалын альманахының Жұлдыз журналының бас редакторы, Қазақстан жазушылар одағы басқармасының екінші хатшысы, Қазақ әдебиеті газетінің бас редакторы әрі Қазақстан жазушылар одағы басқармасының хатшысы қызметтерін атқарған. Жазушының әр жылдары жазылған романдары қазақ прозасына қосқан өшпес туынды болып қалар сөзсіз. Шераға бір жылдары Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты болып, ел көкейіндегі ең өзекті мәселелерді қозғай білді. Ал Алтайдың кер бұғысы атанған Оралхан Бөкей тірі болса бүгін 77 жасқа толар еді. Еңбек жолын 1965-1968 жылы үлкен Нарын ауданында Еңбек туы газетінде корректор болып бастап, облыстық коммунизм туында әдеби қызметкер. Кейін Лениншіл жас газетінде, Жұлдыз журналында, Қазақ әдебиеті газетінде еңбек етті. Оралхан не жазса да қанымен, жанымен жазушы еді. Қолына қалам алғаннан ақ өзі дүниеге келген өр Алтайдың көркемдігін сынын бермес сырлы сөзбен өрнектеді. Оның күрделі әрі мағынасы терең тіркестері әсте көп жазушыларда қайталана бермейді. Я, құрметті көрермен, бүгінгі шығарылымды алаштың үш бірдей бір туар асыл ұлдарына арнамақпыз. Ендеше құрметті көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Байланыс нөміріміз 30-30-08. Осы жазушылардың өмірі мен шығармашылығына байланысты қояр сұрақтарыңыз болса, алып қосар пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Және де төменде көрсетілген WhatsApp желісіне өздеріңіздің хаттарыңызды жолдай аласыздар. Ал біз бүгінгі шығарылымды бастайық. Ендеше таныс болыңыздар. Бүгінгі студиямыздың меймандары қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің оқытушысы Жанар Әділбекова, және де Қабиолла Сыдиықов атындағы Маңғыстау облыстық әмбебап кітапханасы жасөспірімдер бөлімінің меңгерушісі Гүлшат Сәрсенбаева. Қош келдіңіздер. Алдымен сұрағымды былай бастағым келіп отыр. Жалпы Хәкім Абай өлмейтін сөз қалдырған ақын жазушыны өлді деуге болмайды десе, осыған бірінші болып дәл келетін жазушының аты Мұхтар Омарханұлы Әуезов секілді. Ендеше сұхбатты алаштың асыл ұлы, қазақтың бір туар жазушысы Мұхтар Әуезовтің өмірбаянынан бастасақ. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Жаңа Хәкім Абайдың айтқан өлді деуге бола ма, айтыңдаршы, өлмейтұғын артында сөз қалдырған деген шындығында осы Мұхтар Әуезовке арналғандай. Мұхтар Омарханұлы Әуезов 1897 жылы Семей облысында, қазіргі Семей облысы Шығыс Қазақстанда, Шыңғыстауда, сол Абайдың дүниеге келген жерінде 1897 жылы өмірге келген. Абайдың әкесі Құнанбай мен Мұхтардың атасы Әуез ауылдар аралас, құдандалас, жақсы араласқан
сыйластығы жарасқан кісілер болған екен. Енді осы бүткіл әлемге қазақ деген халықты танытқан Мұхтар Әуезов Абай арқылы, Абай жол арқылы осы Мұхтар Әуезов бүткіл әлемге қазақ халқын танытқан. Яғни осы Абай дүниеден өткенде Мұхаң 7 жаста болған екен. Өзінің балалық шағын еске алғанда заманымыздың заңғар жазушысы Әбіш Кекілбаевтың естелігінде, осы Мұхаң туралы естелігінде айтылады. Бұл кісі енді Мұхтар Әуезов ұзақ жылдар бойы жоғары оқу орнында қызмет жасап, студенттерге дәріс берген. Сондай бір уақытта студенттердің сабақ орындамай келген уақытында, ашуланған уақытында алдындағы студенттері Мұхаңның жанын жадырату үшін Абайды көрген сәтіңізді еске алыңызшы деп ойын басқа жаққа бұрып жібереді екен. Сол кезде Мұхтар Әбіш Кекілбаевтың өзінің бір естелігінде жазатын сөз бар. Мұхаңның бұл туралы шәкірттерінің бірі абыз жазушы Әбіш Кекілбаевтың естелігінде Мұхаңның жүзі жылып қоя берді. Қалтасынан көлдей шайы орамал сорып, ұлан ғайыр маңдайын бір сипап өтті. Көргенім бар, 4000 ғой деймін, бөрілде отыратынбыз. Анам мен алып Жидебайға барды. Сыйласатын шаңырақтарының бір-біріне сыбаға апаратын бір. Біз де сүйттік. Бөтен ауылды жатырқадым ба білмедім. Үйге қайтқым келді. Анама қайта-қайта қыңқылдай бердім. Түр жағымдағы қынды сақалы омырауына төгілген, көзді нұрлы, тақиялы кісі маған бұрылып, ауылыңа барасың ғой, балам, анаңның мазасын ала берме дегені. Дауысы жұмсақ, шырайы жылы. Бірақ мен анамның бауырына бұрынғыдан бетер тығыла түстім. Сөйтсем, әлгі кісі Абай екен. Яғни, Мұхаң өзі ең бірінші осы Абайды 4 жасында көрген туралы осылай естелік айтады. Кейін осы Абайдың батасын алған дегенде бір жазбалар бар. Яғни, бұл Мұхаңның өмірін айтқанда Абаймен ұштастыратын себебіміз жаңа айтқан екеуі бір аймақта дүниеге келіп, кейін Мұхаң үлкен ұлы жазушылыққа бет бұрғанда осы күллі қазақты әлемге танытып, Абай арқылы, Абай жол арқылы осы күллі әлемге танытқан. Мұхаңның бұдан да басқа көп деген шығармалары бар. Яғни өзінің өмір жолы 20-шы жылдары қазан төңкерісімен тұспа-тұс келгеннен кейін көп шығармалары осы төңкеріс тақырыбында да болды. Жалпы Мұхаңның ол 11 жасында әкесі өліп, қалада Қасымбек ағасының тәрбиесіне көшет. Соған дейін жалпы Әуез деген кісі де Мұхтардың атасы болған. Бала тәрбиесіне немқұрайлы қарамайтын, бала тәрбиесіне үлкен мән беретін, үлкен абыз кісі еді Мұхтардың атасы. Яғни Абай дүниеден өткеннен кейінде сол Мұхтарды Абайдың өлеңдерімен, Абайдың қара сөздерімен сусындатып, яғни болашағына осы Абайды зерттеуге деген үлкен алғашқы баспалдақты салып берген осы кісі деп атауға болады. Абай да Мұхтардың Әуез атасы екеуінің арасында үлкен сыйластық болған. Екеуінің арасы 15 жас болса да Әуез ақсақалды әуке аға, әу қожа деп атаған. Жалпы Әуез Мұхтардың атасы ауыл арасына өте сыйлы ақсақал болған. Ең алғашқы Құнанбай Меккеге қажылыққа барған сапарында осы Әуезге асыл тастармен көмкерілген таспиқпен жайнамаз және Құран кітабын сыйға келген. Көп адамға көңіл түсе бермейтін Құнанбайдың осындай Әуез атаға сыйлық жасауы да бұл екі үлкен дара тұлғаның ары қарай бір-бірін толықтыруына да үлкен себепші болған деп айтуға болады. Жалпы Мұхтар осы дүние есігін ашқанда Абай сол үйге шілдейханаға барған дегенде әңгімелер бар. Түсінікті. Демек, Мұхтар Әуезовтің осындай үлкен ұлы тұлға болуына, оның Абайдың көзін көруі, Абайдан сусындауы септігін тигізді десек болады ғой. Енді ақын... Жалпы енді осыған қосып ала кетейін, енді кім Жанар айтқандай, бұл мен өзім айта кетпесем болмайды. Сосын жаңағыдай бірінші сөзімді негізі жалпы мына сөзден бастағым келген, негізгі бүгінгі қайырлы күн деп. Енді жазушы екенсің, сенің қызығың да, шыжығың да, өміріңнің бар мәні, мақсаты жазу дейді. Мансап баянсыз, бүгін бар, ертең жоқ. Түптің түбінде сені ұшпаққа шығаратын,
өзіңнің азапты да ардақты еңбегіңнің жазған кітабың, әрине жақсы жазған кітабың, халық сүйген кітабың бәрінен де баяндысы сол деп осы бүгінгі туған күн иесі Шерхан Мұртазамыз айтқан екен ағамыз. Енді осы сөзден бастағым келген себебі жалпы Қабиболла Сыдиқов атындағы Маңғыстау ұлттық әмбебап кітапханасында жасағаннан кейін бүгін кітап қорында айтқым келіп отыр. Қазір Абай туралы да айтамыз. 400 мың үстінде кітап қорымыз бар. Мінекей бүгінгі туған күн иелерінің барлық шығармалары түгел кетерлік біздің қорда сақталған. Тек сіздерге аз ғана бөлігін ғана келіп отырмын. Сонымен қатар жаңа Мұхтар Әуезовтің Абай жол роман эпопеясы бүкіл елге танытқан үлкен туындысының бірі, халықты бүкіл әлемге деп айтуға болады. Тағы бір жерде мен мысал келтіріп, сол Абайды, Абай әдебиет Әуезов танушы дейді ғой, Тұрсын Жұртбайдың бір сөзін келтіргім келіп отыр. Қазақтың көркем ойын бүкіл әлемге жеткізген жазушы деп атап өткен екен. Мінекей осындай көркем туындысымен әлемге танылған Мұхтар Әуезовтің биыл бір ел бір кітап акциясы дейтін болады республикалық. 2007 жылдан бері Қазақстан Республикасы Мәдениет министрлігінің қолдауымен Қазақстан Республикасы ұлттық академиялық кітапханасы, Қазақстан Республикасы ұлттық ассоциациясының бастауымен осындай акция басталған 2007 жылы. Бұл 2007 жылы басталған акцияның ішінде 2008 жылы Мұхтар Әуезовтің Қилы заман романында оқылды ел болып. Сонымен қатар 2011 жылы Оралхан Бөкейдің Қайдасың қасқа құлыным дейтінде туындысы бүкіл ел болып оқылды. Енді биыл Мұхтар Әуезовтің Абай жылы роман эпопеясы ел болып оқылуда. Енді оған белсенді оқырмандарымызды алып келгім келіп еді, қатысып жүрген, талдап жүрген. Оған енді студияның тарлығына байланысты алып келе алмадық. Сондықтан роман эпопеяның орны бөлек, ерекше, және ондай роман эпопеяны алғаш жазғанда осы Әуезов деп басып айталамыз. Және бұл шығарманы жазуға мен шатаспасам 12 жыл 30 жыл 30 жыл 12 деп қойған. 30 жыл өмір кетті. Мен жақын үш шығарманы айтқасын, үш жазушыны шатаспасам 17 жыл зерттеген. 17 жыл зерттеген, иә. Және бірінші кітабы 1942 жылы, екінші кітабы 1946 жылы, үшінші кітабы 1952 жылы, төртінші кітабы 1956 жылы жазылған және 1959 жылы Ленин сыйлығына ие болған үлкен туынды. Енді жалпы осы роман эпопея жөнінде айтатын болсақ, ол енді Абайдың бірінші кітабында өзінің балалық шағынан бастап, өмірінің соңына дейінгі, яғни жарты ғасырлық өмірді түгелдей бейнелеп баяндап береді десек, ол артық айтпағандығымыз. Және сол арқылы біз бұл Мұхтар Әуезовтің Абай жолын жазудағы бір несі онсыз болмайды, себебі ұлы тұлғадан аттап кетіп оны жазбау деген бұл жазушылар үшін, ұлы жазушылар үшін үлкен сын деп айта аламын. Сондықтан да осындай ұлы дүниені, ұлы туындыны дүниеге әкелу бұл Мұхтар Әуезовтің үлкен ерлігі, жетістігі. Иә, Абай жолы роман эпопеясына қазір де алдағы уақытта тағы да тоқтала кетерміз. Жалпы мынау ақын жазушылардың өмір жолдары, айтары, халыққа жеткізері бәрі бір ма, бір бірлеріне ұқсай ма? Бүгін негізі шын мәнісінде ерекше күн, осында үш бірдей тұлғаны дүниеге алып келген Оралхан Бөкей мен Шерхан Мұртазаның өмір баяны, шығармашылығы осы Мұхтар Әуезовтіне жалпы ұқсас келе ма? Айтары, енді жалпы бұл енді үш жазушының өзіндік қолтаңбасы бар жазушылар. Енді олардың өмірге келген дәуірлері де әр уақытта. Мысалға енді Мұхтар Әуезовті жаңа айтып өттік. Енді әлемге танытқан шығармасы Абай жол туралы кеңірек қозғауға болады. Бұл енді бір жаңа бағдарламаның тақырыбы емес. Мұхтар Әуезов жаңа өзінің шығармашылық жолын ең бірінші 1917 жылы Еңлік Кебек драмасын жазудан бастады. Және оны 1920 жылы Қызылордада алғашқы осы жалпы қазақ театрының негізін қалаушы осы Мұхтар Әуезов деп айтуға болады. Мына Алматыдағы үлкен Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театры, әкем театр деп аталады, Қара шаңырақ. Осы ең алғаш қазақ даласында өзі суфлер, өзі режиссер болып осы киіз үйде Қызылордада осы драманы қойған Еңлік Кебекті. Жалпы Мұхтар Әуезовтің жазушылық өмірін бастағанда бұл жаңа айтты, қазан төңкерісімен тұспа түс келді де қай жазушы да қай қоғамда өмір сүрсе өзінің
әңгімелерінде, өзінің шығармаларында сол өзінің өмір сүрген қоғамын суреттейді көбірек. Сондықтан да мына Мұхтардың шығармалары сол қазан төңкерісі кезіндегі өзінің шығармаларының атынан көрініп тұрғандай қилы заман, қараш-қараш оқиғасы, қорғансыздың күні, барлығымыз бала кезімізден тамашалап өскен көксерек қандай мысалға аянышты. Міне осы шығармалардың, Абайдан басқа шығармалардың барлығын көпшілігі енді сол қазан төңкерісінің кезіндегі ауыл өмірі, тіршілік тынысы суреттеледі. Енді бұл ақындардың жалпы тек ұқсастығын айтатын болсақ, жазушылардың ұқсастығын айтатын болсақ, Сала Мұхтар Әуезовтің қараш-қараш оқиғасы заманымыздың қоғам белсендісі Тұрар Рысқұлов туралы болса, Шерхан Мұртазаның Қызыл жебесі бес кітаптан тұратын. Бұл да Тұрар Рысқұлов туралы. Ал Оралхан Бөкейді айтатын болсақ, Оралхан Бөкейдің қалам сермеуі, жалпы шығармашылығы бұл екі ақынға ұқсамайды. Ол өз алдына бөлек ерекше жазу стилі бар. Оны бір оқығаннан түсіне қою өте қиын. Жалпы қатты ұқсастығы жоқ. Және әр дәуірде туғаннан кейін бұлардың арасында сол дәуір қоғам айырмашылықтары да білініп тұрады. Жалпы бұл кісілердің айтары не еді? Қандай тақырыптарда көбіне көп қалам сермеді? Енді жалпы Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романының өзі де сол кездегі заманның тұрмыс тіршілігі, халықтың жаңағы халықты надандықтан алып шығу, мінекей осы бағытта көптеген жалпы осы шығарманы оқып отқанда соны заманның сол кездегі бүкіл тұрмыс тіршілігін барлығын білуге болады енді сол кездегі заман. Енді мына кімнің Оралхан Бөкейдің шығармаларына қарайтын болсақ, көбінесе адам мен табиғат арасындағы байланыс. Былай қарап отырсаң, екі мысалы бір мына Қарғызы дейтін шығармасында үш жігіттің табиғатта жаңағыдай адасып кетіп, үсіп, қала үсіп, үсіп деп те айтуға болады енді. Енді көз алдына жаңа Қарғызы елестеп, сондай елеспен, бірақ сол елестің арқасында олар сол неден үсіктен аман есен қалады деп айтуға болады. Бірақ бұл жерде Оралхан Бөкейдің шығармасындағы бір ерекшелігі, оның ішіндегі жаңа Нарима, кім еді, ұмытып қалатын, Нұржанбет, ой, кейіпкердің атын ұмытып қалып отырмын енді. Аманжол. Осы неден келтірейін енді, мысал келтіріп жіберейін енді. Бәрін жаттау мүмкін емес, есімізге қалуы. Мінекей Қарғызы. Қарғызындағы қазір 104-ші бетте екен. Мептік сарын басын. Мептік сарын басын, иә. Аңызға. Мысалы мен жерде келтіріп кетейін сіздерге. Қарғызымен кездесетін жері бар. Соны жаңа бетін белгілеп қойған сияқты. Ендеше сіз таба беріңіз. Іздей берейін бе, кім айтады? Алғашқы көрерменіміз бар екен. Сол кісімен тілдесіп көрейік. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Сіз байланыстасыз, тыңдап отырмыз. Өкінішке орай байланыс үзіліп кеткен екен. Сіз алдағы уақытта сол Оралхан Бөкейдің шығармашылығынан жаңа өзіңіз айтқан бір үзіндісін. Нұржан дұрыс, мен кейіпкерді дұрыс айтқанмын. Енді осы жерде Қарғызымен кездесетін жерін белгілеп қойған сияқты едім енді. Қазір өте керемет жазылған осы жер. Мен маған ұнаған жер. Мінекей Қарғызын белгілеп қойдым. Мінекей тұр-тұр жігітім, таң атты, күн шықты деді жалынып. Нұржан өз басын көтеруге қанша әрекет жасаса да тас байлап тастағандай қозғалта алмады. Сен кімсің? Әлде періште ме? Әлде адам деп ерін зорға қимылдатып. Бұл ол кезде уже үсік шалып қардың астында қалып жатыр. Қарғызы, Қарғызымын. Нұржан әлі маужырап жатыр. Қарғызы, мынау сұп-суық өлкеде сыңсытып ән салатын ару сен екенсің дейді. Былай қарағанда жаңа апай айтқандай бір мептік, аңыздық жаңағыдай бір сондай неге басын шығармады. Қандай сұлу болсам да сондай суықпын. Рас суықсың, неге солай екен деп Нұржан қыздың алақанын бетіне басады дейді. Былай қарағанда оның барлығы елес. Түс көріп жатқан сияқты, сондай бір неге құрылғанда. Осымен бірақ ол тұр-тұр дегенімен осымен аман есен алып шығады Нұржанды қардың астынан. Бірақ барлығы да енді адам мен табиғат арасындағы осындай керемет байланысты
келтірген енді шыны керек. Түсінікті. Енді Оралхан Бөкейдің тағы бір шығармасын айтып кетейін. Хикаяттары бар, әңгімелер бар. Бес тиын дейтін әңгімесі бар бір өзінің хикаяты. Сондағы жаңағы бір сол кездегі адамдардың адалдығы. Жаңағы бухгалтерді тексеруге келгендегі жаңағы бес тиынды таба алмай, бес тиын жетпей қалады тексеріп келгенде. Бірақ нәтижесінде ол кісі есіне түсіп, бес тиын полдың астына еденге түсіп кеткен ол астына. Сол есіне түсіп, осыны бір көптен бері ерініп алмай жүр едім. Сіздер келгенде не қылайын деп, жаңағы еденді бұзып, бес тиынды алып, жаңағыдай ешқандай борышсыз жаңағы. Жаңағы ненің айтатыны ғой, тексерушінің айтатыны ғой. Біз сіз бізді тексеруге келуіңіз керек еді деп жаңағы кісіге. Сол сияқты мынандай әдемі бір адалдықтың бір сондай ненің бір жағынан көрінісі. Жастарға үлгі көрінісі. Кішкентай тоқтырып кете қояйын осы Оралхан Бөкейжан. Кешірер сөзіңізді білейін. Байланыс тұрақтаған секілді көрерменімізбен тілдесіп көрейік. Қайырлы күн, құрметті көрермен, біз тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің сұрағым ұстазға, жалпы мен өз басым Мұхтар әуезовтің Абай жолын үш қайтара оқытсам да кейбір жерлерді ұмытып қала беремін. Дұрыс, дұрыс. Жалпы үш жазушының да шығармалары өте ауыр, тілдері оқушыларға бірден түсінікті бола бермейді. Жалпы ұстаз ретінде оқушыларға осы үлкен шығармаларды, поэмаларды жеткізуде түйсіктеріне, саналарына сіңімді ету жолында сіздер қандай әдіс тәсілдер қолданасыздар? Жалпы шығармаларды өздеріңіз оқыған кезде есте сақтап қала аласыздар ма? Жалпы тағы да екінші сұрағым, қай шығармаларының бір біріне ұқсастығын айтып өтер едіңіз үш жазушының да? Иә, жақсы. Көрерменнің сұрағы өте орынды. Дәл осылайша, мысалға өзіміз осы Абай жолы роман эпопеясын 11-ші сыныпта мектепте оқыдық. Сол кезде менің қазақ тілі әдебиетінен пәннен беретін ұстазымның сөзі әлі есімде. Оқыңыз деп бізді кәдімгі мәжбүрледі сол кітапты оқуға. Ол кезде енді қазіргі де емес, кішкене балалардың әдебиетке құштарлығы бар уақыт. Енді қазір енді заманауи уақытта мына телефонға телмірген заманда балалардың кітап оқи қоюы өте қиын. Ол қазіргі үлкен басты мәселе деп айтуға болады, проблема деп те айтуға болады. Сол кезде 11-ші сыныпта оқып жүргенде бізге оқуға кәдімгідей күштеді, мәжбүрледі. Бірақ сол кезде ұстазымыздың айтқан сөзі бар еді. Сіздер қазір оқисыңыз, бірақ ештеңе түсінбейсіңіз деді. Оқығанмен түсінбейсіңіз. Ертең осыны өздеріңіз үлкейгенде бір 10 шақты жыл, 20 жыл өткеннен кейін оқығанда қайтып түсінесіз. Жалпы Абай жолы да, жаңа айтып отқан Шерхан Мұртаза да, Оралхан Бөкей. Мен өз басым Оралхан Бөкейді қанша оқысам да, жаңа айтқан қабылдау қиын. Жаңа мифтік сарын басым дедік. Мына жазушыларда кішкене реалистік өмірді көбірек сүгіреді десе, Оралхан Бөкей реалистіктен гөрі романтикаға қарай кетіп қалады. Сондықтан да кішкене қабылдау айтып отқаныңыз өте дұрыс. Қабылдау өте қиын. Иә, ерекшелігі де. Енді ол мектепте оқуға бергенмен жаңа айтқан қабылдау қиын. Жарты ғасырлық бір адамның өмірі Абай жолы деген. Мысалы, Абай жолы былайша басталады. 13 жасында Абайды оқудан алып келе жатқан уақытынан бастап, анау өмірден өткенге дейінгі уақыты, сол аралықтағы Абайдың жүріп өткен жолын, сол қазақ халқының дәстүрімен, салтымен, барлығымен байланыстырып, кісінің өмірге келгендегі жағы, адамның өмірге келгендегі шылдай шілдехана жасалуы, кісінің өмірден өту, барлық суреттер суреттеледі. Енді дегенмен қиын-қиын дегенмен де бәрібір оқығанда кейбір штрихтары, кейбір детальдары адамның есінде қалады. Енді бұлардың барлығы жаңағы қабылдауы қиын болғанмен уақыт өте келе жаңағы санасына сіңіруге болатын жақсы ұлттық дәстүрлерімізді дәріптейтін шығармалар деп айтуға болады. Енді әдіс тәсілдер болғанда біздерде енді мектепте мына Мұхтар Әуезовке де Абай Құнанбаевқа да жақсы сағаттар бөлінген. Біздер енді мына орта кәсіптік оқу орнының ұстазы болғандықтан кейін мен өзім мысалға 15 жыл Маңғыстау политехникалық колледжінде қызмет еттім. Осы жақын уақыттан бері Шахмардан Есенов атындағы университеттің мына колледжі бар, өзінің сол колледжге жақыннан бері ұстаз болдым. Яғни
бізде енді орта кәсіптік оқу орны болғаннан кейін, бұл кісілерге жеткілікті сағат бөлінбейді әңгімен шыны керек. Біздер деген жаңағы 9 сыныпке бітіріп келген оқушыларға 10-11 сыныпты бір жылда қысқартылған түрде өтіп кетеміз. Енді балаларға бағыт береміз, оқыңыздар қызық, көп деген өмірден мысалдар алынады деп. Яғни енді қазіргі балалардың кітап оқуға деген қызығушылығын арттыру, енді бұл үлкен жаңа өзімізде ұл қыз тәрбиелеп отырмыз. Иә, қиындау мәселе. Бірақ енді соны жаңағы Абайдың өмірін мысалға ала отырып, ішіндегі бір қызықты детальдарды айтып жіберіп, соны оқытуға шақырамыз көп жағдайларда. Қызықтыра отырып. Енді жаңа ұқсастықтары дегенде жаңа айтып кеттік қой. Мұхтар Әуезов Абай арқылы қазақты, Абайдың жүріп өткен жол арқылы қазақты танытса, ал Мұхтар кім? Шерхан Мұртаза қазақтың біртуар ұлы, қазақ халқына еңбегі сіңген Тұрар Рысқұловты басқа елге танытқан, көп деген бұлардың шығармаларының барлығы әлемнің бірнеше тілдеріне аударылған шығармалар. Жалпы енді мен мына көрерменнің сұрағына жауап бергім келіп отыр, себебі біздің міндетіміз жалпы кітаппен оқырман арасындағы алтын көпір кітапқана дейді. Мен соның қызметкері болғаннан кейін жаңа кітап оқымайды дегенге келіспеймін. Сіздің неңізге қарсы шығам енді, себебі жастар бар. Біздер арнайы жігер шығармашылық клубын ашып отырмыз. Өткенде осы студияға, осы телеарнаға оқырмандарымыз келді. Оның өзін тілек қабылда біледі, қандай қылып тәрбиелеп жатқанымызды. Және сол балалар бүгін келгенін жақсы көріп едім. Абай жолын қалай талдайды. Керемет талдап отыр. Және оны біз өзіміздің арнайы ссылкамен Instagram парақшасы, Facebook парақшаларына біз арнайы салып отырмыз да және. Талдағанымызды және бірінші том, екінші томды талдағандарымыз талдық, енді бұйыртса осы аптада үшінші томды да саламыз. Сосын жаңа Апайдың айтып өткендей, жас ерекшеліктеріне қарай деген дұрыс, жалпы айтады ғой жаңағы, үш деңгей деп адамның жастық балалық шағы, жастық шағы, үлкен шағы мысалы. Сол деңгейдің барлығында да Абай жолын оқып шығу керек, себебі әр уақытта әр түрлі қабылдайды. Себебі жастық кезде түсінбеуіміз мүмкін, ал үлкейе келе, есейе келе, сен барынша сол шығармаға еніп кетуге тырысасың шыны керек. Енді жаңа оқымайды дегенге келіспейтінімді айтайын деп отырғаным ғой. Жастарымыз көп оқып жатқан, Абай жолын оқып жатқан жастарымыз көп соның ішінде. Жаңағы оқырманға. Осы орайда WhatsApp желісіне тұрақты көрерменіміз Айбек Қалниязовтан өзінің пікірі келіп түскен екен. Мен Мұхтар Әуезовтің көп деген шығармаларын білемін, оқыдым. Мектепте де 9 сыныпта да ол кісінің өмір баянымен жіті таныс болдым деп өзінің Әуезовке деген Әуезовтің шығармашылығына деген құштарлығын танытып жатыр. Енді осы романда Абай бейнесін суреттей отырып, жаңа өздеріңіз айта кеткенде қазақтың тұрмысын, салт дәстүрін соншалықты әдемі жеткізген. Оған Әзірбайжан жазушысы Мехти Гусейннің Абай романының бірінші кітабы әрі таң қалдырып, әрі жақсы мағынасында қызғаныш тудырып еді. Қазақ халқының өмірін мұншалықты шыншыл, мұншалықты терең қопара жазғанына сүйсіндім деген пікірі дәлел. Осы жерден сұрақ туындайды, жалпы Әуезов Абай жолын қалай жазды? Оңай жаза салмаған білеміз, қалай тар жол тайғақ кешуден өтті. Осы жөнде бір қысқаша айта кетсеңіздер. Жалпы енді Абай жолын жаңада айттық қой, енді 30 жыл бойы үлкен зерттеулерден өткізіп барып, сосын барып шықты шыны керек 4 кітабы. Ең алдымен 2 кітап болып та шықты бұл, содан кейін барып 4 кітап. Жалпы мына мен шатасып басам, Мұхтар Әуезовтің жалпы Абай жолын жазған кезде ең алдымен Татьянаға жазған қатынан бастады. Сонымен бар Абай туралы тағы да өзінің естеліктерін жазып шықты ең алдымен. Сосын барып Абай жолын жазды. Алдын-ала зерттеу жұмыстарын жүргізіп барып, Абайдың өміріне тереңірек бойлап барып, содан кейін барып Абай жолын жазды мен жалпы білетін мағлұматым. Жалпы мына Мұхтар Әуезовтің Абай жолын жазуы өте оңай болған жоқ. Біраз қудалауға да түсті осы Абай үшін. Өте қудалауға. Сонда да қанша қудалауға түсті де Абайға деген махаббаты оны бұл жолдан тайдыра алмады. Жаңағы ең алғаш әкесі өліп қалаға кеткенде атасының да аманаты осы Абайды зерттеу болатын.
На 59 жыл өмір сүрген, абай өзінің сөзінде айтады о, мың мен жалғыз алыстым деп. Иә, кінә қойма деп. Өзінің жұмбақ жан екенін де айтады. Жұмбақ жанының өмірін ешқандай естелік жоқ жазылған, ешқандай алатын дерек жоқ. Өзі абай өмірден өткен 7 жастағы бала Мұхтар, сонда да алдына мақсат қойып, абайға деген махаббаты, сол өңірде туып өскендігі, яғни абайды жазуға құштарлығын оятты. Абайды жазу үшін ол бірнеше адамдармен, абайдың достарымен де, жауларымен де тілдесті. Ең алғашқы өзінің досы, абай алғашқы өлеңдерін Көкбайдың атымен жариялап жүрді ғой. Досы Көкбаймен, жаңағы Ділдамен, Айгеріммен, өзінің атасы Әуезбен бірнеше рет сұхбаттасып, соларда мол деректер жинап, жаңа айтқан 30 жыл өмірін сарп етті. 17 жыл бойы Абайды зерттеді. Одан кейін 12 жыл бойы оны тапжылмастан отырып жазып шықты. На кітапхана шапайымыз шатасып тұрған сол жер екен ғой. 12 жыл бойы шапайымыз айтып жатыр, жаңағы Татьянаның қырдағы әні деген кішкентай мақаласы осы Абайды жолы жазуға түрткі болып, соның баспалдағы болып саналды. Жалпы Абай жолы өзі роман эпопеясы әлем халықтарының 116 тіліне аударылған екен. Және 200 томдық әлем әдебиеті кітапханасында ойып тұр орын алған үлкен классикалық шығарма деп айтуға болады. Бұл енді адамның, бір адамның жүріп өткен өмір жолы, ғұмырнамалық шығарма, ғасырлық туынды деп айтамыз. Ғасырлық туынды деп айтатынымыз сол қазақ халқының бір ғасыр жасаған өмірін әлемнің алдына жайып салды түгел. Қазақтың қандай ырымдары бар, тыйымдары бар, қандай салт-дәстүрлері бар, қандай жөн жоралғылар бар. Осы Абай жолын оқу арқылы шетелдік, мысалы, қазақ халқының қандай халық болғанын барлығын біле алады. Бұл енді ғасырлық, ғұмырнамалық туынды, баға жетпес туынды. Жалпы қазақты өз басым айтар едім, қазақты әлемге танытқан туынды деп айтар едім. Енді қазір бұрынғыдай емес, барлығы ашық шетел таниды. Бұрынғыдай енді кеңестік кезде, мысалы, Қазақстан деген елдің барын білмеген уақытта осы туынды арқылы танып деп мен 100% айта аламын. Енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, Абайға деген махаббаты жаздырмай қоймады деп. Бұны біз тек қана Абайға емес, қазаққа деген махаббат деп те айта аламыз ғой. Енді мынау Абай жолы роман эпопеясын жалпы бір күнде айтып тауысу мүмкін емес. Дегенмен бүгін 3-1 жазушының туған күні, басқа да жазушылардың шығармашылығына, өмір баянына да азды көп уақыт қалдырайық. Енді мынау қазақтың шерағасы атанып кеткен Шерхан Мұртаза және Алтайдың кербұғысы атанған Оралхан Бөкей туралы азды көп сөз қозғай кеттік. Кей жерлерде Шерхан Мұртазаның бақытсыз балалық шағы деп келтіріп жатады. Ол зұлмат жылдары туып, сол соғыс кезінде өскеніне байланысты болуы керек деп айтамыз. Шығармашылығының оқырманның жүрегіне жол табуыда да осы зұлмат жылдардың әсері тиді ме? Дархан Мыңбайдың бір сөзімен бастағым келіп отыр Шерхан Мұртаза туралы. Өзін бір дейді, өзгені екі рет ойлаған жазушы дейді. Осы сөздің өзінен ақ Шер ағаңның, Шерханның қазаққа қандай еңбек сіңірген осы бір сөз арқылы білуге болады. Өзін бір, өзгені екі ойлаған жазушы деген. Яғни жаңа өзің айтып отырсың, бұл Шер ағаңның 1932 жылы дүниеге келуі нағыз ашаршылықтың, сталиндік репрессияның қаны сорғалап тұрған уақытта дүниеге келген. Және бұған дейін Шерханның ата-анасы 3-1 құлынан осы ашаршылықтың кесірінен айырылып отырған. Яғни өзінің анасының жаңағы омырауынан сүт шықпай, талқанды жаңағы матаға орап, соны суға салып, соны талғажау еткені. Жалпы Шерхан Мұртаза өзінің балалық шағын еске алғысы келмейтін жазушылардың бірі екен. Яғни сирек айтады, балалық шағын мүлде есіне алғысы келмейді. Яғни қиын уақытпен тұспа түс келді. Және Шер ағаңның әңгімелерінің көбі де осы сол уақыттағы зұлмат жылдардың қиындығы, сол ел тұрмысын көрсетуін бейнелейді. Мысалға жаңағы Шерханның өзінің атының қою Шерхан деп аталуының өзі әкесі, яғни Шері жолбарыстай қайратты болсын деп жаңағы 3-1 балапаннан айырылып қалғаннан кейін осындай қайратты, өжет болсын деп атын қойған екен. Бірақ 5 жасында халық жауы болып, жазықсыздан жазықсыз Сібірге айдалып кетеді Шерханның әкесі. Яғни сол Сібірде жүрген жерінен, намаз оқып отырған жерінде жаңағы биік-биік ағаштарды кеседі ғой, сол ағаш үстіне құлап қаза табады Шерханның әкесі.
не солай жаға баласының да қызығын көре алмайды, Шерхан да әкесінің махаббатына тойына алмайды, солай өмірден өтіп кетеді, бірақ бұның барлығы Шерағаңды ешқандай мойытқан жоқ. Ол өзінің халқына көп деген өшпес мұралар қалдырып кетті. Қызыл жебе деген романының өзі бес кітаптан тұратын. Үлкен бай мұра Тұрар Рысқұловтың өмір баянын суреттейтін. Түсінікті. Шераға жазушылық қырынан бөлек, но газет журналдарда редактор болған білеміз. Қазақстан мемлекеттік телерадио компаниясының төрағасы болып қызмет атқарғанда білеміз. Одан бөлек жоғары қызметтерде де болған білеміз. Жалпы Шерағаның қазаққа қандай еңбегі сіңді деген сұрақ қойсам, бола ма? Бұл еңбегі сіңді деген сұрақ. Еңбегі, артықтау сияқты бұл сұрақ кішкене. Еңбегі сіңгенде, енді бұл Шерағаңда еңбегі сіңген жазушы жоқша. Жалпы енді жаңағы бір көрерменінде сұрағы үшеуін ұқсайтын қырлар деп атыр. Енді Шерхан Мұртазада, Оралхан Бөкейде редактор газетте қызмет атқарған, редактор болған. Мына Шерағаң бірнеше жылдарына қазірге бұрынғы социалистік Қазақстан, қазірге Егемен Қазақстан, Лениншіл жас алаш осы газеттерде бірнеше жыл басшылық редакторлық қызметтерде болған. Және 1963 жылы осы Лениншіл жас газетіне бас редактор болып келген Шерағаң 30 мыңдық тиражбен шығатын Лениншіл жас газетін 130 мың тиражға дейін жеткізген екен. Сонымен қатар мына телевидение саласында да бұл кісінің көптеген үлестері бар. Қазіргі біз күнде таңертең тамашалап жүрген Таңшолпан бағдарламасы осы Шерхан Мұртазаның идеясымен өмірге келген бағдарлама еді. Осыларды енді айтуға болады. Қазаққа сіңірген еңбегі бұл кісілердің ұшан теңіз. Елім деп, жерім деп, ой, бұл кісінің орны бөлек қой, шыны керек. Иә, тағы да бір. Осы жаңағы редакцияда жасады дегеннен Оралхан Бөкейге қалай ықпал еткен жерін мен өзіме бір кішкене нелерде оқып берейін деп жатырмын. Өте тамаша естелік. Өзім басқаратын газетте оқта-текте Оралхан Бөкейев деп қол қойған очерктер жарияланады. Әдегеннен назар аудардым. Автор аз ба тәйірі Қазақстанның түкпір-түкпірінен тіпті басқа республикалардан тіпті шет елдерден жазып жататын қаптаған авторлар дейді. Кейде бөлімге айтып поштаны өзім шолып шығам. О, Бөкейіп деген қол бар, семіздеу конвертті білеу алып ішінен оқып шықтым. Қолы қисықтау, қияқылау көрінеді. Жазуын айтамын, адамның жазуында мінез бар. Жазуынан қарап, сөзіне, сөйлеміне қарап, бұл хаттың авторын көз алдыма келтірмекші болдым. Алдымен өзім бұрын бірде бір рет көрмеген Алтай тауы келді көз алдыма. Туған жері ғой енді. Бұрын көрмеген дүние көз алдыңа қалай елестейді? Сөйтсем, аты даңқы жерге жарған Алтай тауын автормына конверттің ішіне сыйдырып жіберген екен. Бірақ автордың өзін елестете алмадым. Көрейін дедім, орынбасарым Телман Жанұзақ шақырып конвертті ұсындым. Мына адам шақырт келсін командировка редакцияның есебінен дедім. Телман көркем жігіт еді. Ентігіп демалатын сұлуына жымиды. Байқаған екенсің ғой деді. Арада шамасы жағдай өткенде Телман кабинетіне бір жарас жігітті ертіп келді. Сұлуына жымиды. Мынау өзің айтқан не бергенде. Айтпай ақ қой. Таныдым депті. Осындай бір керемет үзінді бар, қалай танысқаны. Яғни жалпы Оралханның шығармашылыққа келуге Шерхан Мұртазаның үлкен ықпалын тигізген. Яғни Алтайда жүргенде тракторшы болып жүрген жерінде Астанаға алдырып, мына өнер ордасына алдырып шығармашылыққа бет бұрғызған Шерхан. Бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар екен, тілдесіп көрейік. Қайырлы күн, құрметті көрермен, сіз эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Алло, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Жақсы әңгіме айтылып жатыр екен. Бөліп жібергеніме кешірім сұраймын. Бүгін енді қазақ елі үшін ерекше бір дата ғой. Қазақтың елдігі мен руханиятына өлшеусіз үлес қосқан ұлы тұлғамыз Мұхтар Әуезов, Шерхан Мұртаза, Оралхан Бөкейдің туған күнін елеп ескеріп жатыр екенсіздер. Әуелі телеарна ұжымына рахмет айтқым келеді, және студияның қонақтарына, өскелең ұрпаққа осылай жеткізе беруден шаршамаңыз деймін. Енді қазақтың шерағасы Мұхтар атамыз, қазақтың тәуелсіздігін аңсап кеткен бірден бір жандар, енді Оралхан атамыз мен ес білгелі жыл сайын осы облыста қалалық деңгейде Оралхан оқулар деген сайыс өтетін. Енді 2015 жылдары осы аталмыш сайыстың бас жүлдесін иеленіп едім өзім. Қалай шаттың? Осы облыстың намысын қорғап
Елордаға барып, арнайы номинацияны иеленіп келіп едім. Осы бір сайысқа қатысып, енді орын алған мақтанып тұрған жоқ, айтайын дегенім, Оралхан жазушының қолынан шыққан, қаламынан шыққан әрбір шығармалары кез келген адам түсіне бермейді. Түсіне үшін жүрек керек, жан керек. Ол Оралхан не жазса да, ол қанымен, жанымен жазады дейді ғой. Ол рас. Кез келген ау табиғатты сөзінің майын тамызып әдемі жеткізе білген тұлғаларымыз, жандары жәннаттан болғай дейміз, артынан өшпес із қалдырды. Біз сияқты, мен сияқты жастар осы бір ұлы тұлғамыздың шығармаларын осы кісілер сияқты жеткізіп жүрсе, жастардың болашағы жарық. Қай-қайда шетелгелік демей, өзіміздің осы тұлғаларымыздың өмірімізге атық қылайық дегім келеді. Рахмет. Жарайды, рахмет, құрметті көрермен. Өте орынды әдемі пікір айтты. Грид бір кітап республикалық акциясының да мақсаты сол. Осы ұлттық әдебиетіміздегі ұлы тұлғалардың шығармаларын оқып, насихаттау дейтін жастарға осындай тәрбие беру осы бағытта. Жастарды оқуға шақыру бағытында жасалған акция ғой бұл. Бірақ бұны бірі біліп, бірі білмейді. Себебі біздің парақшаларымызды қарап отса, біздің кітапханамызға жиі келіп тұрса, осы шараларға белсене қатысар едік. Қазір мына жағдайда да біз онлайн түрде жұмыс жасап отырмыз. Егер назар аударса соған. Түсінікті. Енді құрметті студия меймандары, хабарымыздың аяқталуына да санаулы минуттар қалды. Сондықтан да WhatsApp желісіне тағы да бір хат келіп түскен екен. Мүмкіндік болса, соған қысқа нұсқа жауап беріп, сосын хабарымызды қорытындылайық. Саламатсыздар ма, сұрағым, жазушылардың шығармалары арқылы бұрынғы заманның кейбір әдет ғұрыптарын, салт дәстүрлерін көріп, біліп отырмыз. Жалпы заман өзгерді дейміз, негізі сол кездері кейбір әрекеттер, әдет ғұрыптар қазір тұрпайы, ұсқынсыз, қорқынышты болып көрінеді. Жалпы заман емес, адамның сана, сезім, ой деңгейі өсуінен болар деп ойлаймын. Сіздің ойыңызша, шығармалар арқылы кейінгі ұрпаққа соның ішінде қазіргі замандағы интернетке тәуелді қоғамға не бере аламыз деп ойлайсыздар дейді. Жалпы шығармалар арқылы ма? Мен бір мысал келтірейін дегенім, Мұхтар Әуезовтің мысалы «Еңлік кебек» пьесасында мысалы ғашықтардың қосыла алмауы. Енді ол кезде олар бұның барлығы билердің шешімінен болған нәрсе ғой енді. Бірақ енді қазіргі заманда енді жастарға үлгі болатындай да жағы бар. Себебі біздің ұлы тұлғаларымыздың өмір жолын, ұлы тұлғаларымыздың сол кезде енді мысал Шерхан Мұртазаның шығармасынан Ай мен Айшадан алып қарайтын болсам, енді ашаршылық кезде дүниеге келіп, соғыс кезінде балалық шағы өтті деген Шерханның былай қарағанда өзінің өмірі бұл Ай мен Айшадағы. Айша деген анасы. Енді мен осы жерде салт дәстүрді келтірейін деген себебім өзіме түртіп алдым. Жеттім деген жығылады, толдым деген төгіледі дейді. Қандай мағыналы сөз. Ағарып алдыма түспе, қарайып артымда қалма деп баласын ертіп келе жатқанда Айша айнаның айтатыны. Сонымен қатар ана сүтін ағышкен адал тұлға дүниенің төрт бірші болар тұлға дейді. Мінекей осындай керемет. Себебі Айшаның өзі жастайынан ұлттық дәстүрді халқымыздың салт дәстүрін, сенім нанымын біліп өскен жан жақты сондай ана. Сол баласына қаншалықты тәрбие беріп кетіп отыр. Мына сөздердің өзі: аш көзді дембеңдер, сығанақ болмаңдар, қанағат қарын тойғызар, қанағатсыз алғыз атын сойғызар деген осы әңгімелерді көп айтады екен балдарына Айша анамыз. Міне осының өзінен ақ біз қаншама тәлім тәрбие алып отырмыз, оқи отырып. Ай мен Айшаны оқысаңыздар, көп тәлім тәрбие аласыз Айшаның есінен. Мысалы, сонымен қатар уақыт болып қалғаны біліп отырмын, бірақ енді айтқым келіп барады. Бір кішкентай толықтыра кетейін, осы Шерхан Мұртаза туралы айтқанда. Соңғы жарияланған Шерағаңның «Біркем дүние» оқырмандардың арасында үлкен сұранысқа ие болған. Соның әр сөзі «Біркем дүние» емес, ол «Мыңкем дүние». Жалпы Шерағаңның қай сұхбатын алсаңызда, қай әңгімесін алсаңызда, бір тақырыпқа тұздық болатын, бір өзі бір нақыл сөзге айналған сөздер ғой. Сол мына «Біркем дүниедегі» мына ұнаған өзіме мен де тұрып алып едім. Самайға ақ кірбеді, сақал мұртта ағара бастады, ұялған ұрыдай болып қастың бір талы да ағарыпты, сөйте сөйте сүйекте ағарады ау. Несіне тырбаңдаймыз? Бәрі де өтеді, өтпейтін тек уақыт қана. Адамдар уақыт өтіп барады деп өкінеді. Шынында өтіп бара жатқан уақыт емес,
өмір өтіп бара жатыр дейді. Қазіргі міне, дәл қазіргі уақыт қайтылған. Уақыт зулап өтіп жатыр дейміз, ол өтіп жатқан уақыт емес, біздің өміріміз міне осы бір кім дүниесінен кішкентай үзінді айтқым келген осы еді. Сонымен қатар енді тағы осыған қоса кетейін, енді біз үлгергенімізше айтып қарайық. Мына қазіргі жағдайға байланысты да келетін сияқты біздің қазіргі мына дәрігерлерге кейін-кейін ат жалын тартып мініп азды көпті санатына қосылғанда сірә әулие бабамыз Ибн Сина кітабынан оқыдым ғой деймін. Өзі қосқаны. Емшінің үш қаруы бар. Біріншісі дәрі, екіншісі пышақ, үшіншісі сөз депті. Сонау алыста бұлдырап қалған сойқан сәтте ақпыз Айшаны дәрімен емес, қандауыр пышақпен емес, сөзбен жүрекпен емдеген екен деп мынадай мысал келтірген екен. Сөздің құдіреті. Сөздің құдіреті. Қазіргі заманда бізге шынымен де сөздің құдіреті керек. Пышақпен емес, дәрімен емес, сөздің құдіреті керек екенін осы жерде мысалы атап өткен. Яғни сіздерге ұсынатын Ай мен Айша романын оқысаңыздар деген екен. Бәрекелді. Құрметті Жанар Зейноллақызы, Гүлшат Мизанбайқызы, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көп-көп рахмет. Бұл кісілер туралы 45 минут өзі әлбетте аздық етеді. Дегенмен біздің міндетіміз өскелең ұрпаққа бұл кісілердің өмірбаяны мен шығармашылығын насихаттау. Барынша осылай атсалысқандарыңызға сіздерге көп-көп рахмет. Уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, бізге өкінішке орай бүгінге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалды. Келесі эфирде дидарласқанша аман сау болыңыздар. Қазақтың асыл ұлдарын ұмытпайық.